Мәсәле шешілі елінді Россия табиғи ресурслар хам экология министры Красный ключ дамбысы тұрышы білен танышты. Ошқа тош білен атқан. Юл қырайында машина тұқтатып тұрған кішіге ердем итем дейп, автомобиль хужасы құрыш отыннан құлап қаққан. Күш хам бірдемлік бейрәмі. Түбен қамлылар зұрылап Россия күнін білгілеп өтті. НТР каналында яңалықлар программасы студияда Рустам Асадуллин. Хайырлы кеш. Россия табиғи ресурслар хам экология министры Сергей Донской эш сәфәрі білен Татарстан Республикасына келді. Шул оңайдан ул біздің шәһәрдә дә болды. Сергей Донскойға көрсетесе әйберлер шоқты була. Визиты Танайка заводынан башлап жіберелер. Кунақлар көргенлерден ғажапләнуін ешірмейлер. Сыңынан мақсус делегация Кам елғасына ел тұтты. Мұндағы дамбы тұрышының нинди халда болуы біркімгеде яңалық түгіл. Проект іші әзір, барлық документларда бар, ләкин оқша йоқ. Министрдің жауабы шаныш хам үміт берді. С осенью, я так понимаю, коллеги будут представлять свой проект. Вот и будем там принимать решение. Остался небольшой, но очень важный аспект – это доказательство, что они требуются деньги, и эти деньги будут эффективно использованы. Но будем работать. Я со своей стороны, как министр, буду высказывать положительную оценку. Сергей Донской өз көзләре белән дамбының тұрышын күре алды. Катерда шәһәр жетекшілігі белән камыярының сул яғына шықтылар. Шул есептен дамбының иң авариялы участогын көрсәттеләр. Аның тұрғызуына ғына 700 миллион ақша керек. Үш сәфәрі тамамланыр алдынан қонақларға шәһәрнің матур жерлерінде көрсәттеләр. Наталья Лушникова, Ильнар Нуриахметов, Ренат Харасов, НТР яңалықлары. Юл қырында машина тұқтатып тұрған кішіге ердем итем деп, автомобиль хужасы құрыш отынан қолы қаққан. Юлшы оңа йонап, машинасынан қуып шығары. Қорық түбен шоллы ауылына қадар барып, зе елғасы тересінде тұқтай. Өз кейімлерін солып, қоршы йорға юзіп шығырға тілей. Ләкін юхиди инспекторлары ізіне тез түшелер. Шәхісі де ошықланы. Ол 30 яшлік түбен қамылы болып шыға. Иратқа әлігі одымға барырға нәрсе итерген, әлігі білгісіз. Мұнда наркотиклар тәсірі болу ықтималы да кері қоғылмай. Газ білен тормоз педальларын бұтап, олда тұрушы бір юлы 2 автомобильге бәрілген. Тоннель операциясы барышында юхиди инспекторлары шундай көрінішке топ болалар. Анализлардан көрінгенше автомобиль білен идәре итуші исірі хәлде бола. Үстеуіне өз машинасына да отырмаған. Хужасы енеше отырғышта юқлаған. Хәзір авария сәбепшісіне 10 тәулік арест хәм 30 мың сум штраф яны. Сүз оңайынан юл транспорт хәләкетіне юлыққан бір автомобильде 2 бала да болған. Бәхетке олар сыян көрмей. Түбен қамлылар Россия күнін зорлап білгілеп өтті. 12 июнде шәһәрбезнің түрлі көңіл ашу орындарында бейрәм шаралары гүрілеп ұзды. Бұлар хақында тулырақ олдағы материалда. Мен сізді бүгін шын көңілден шушындай матур, яқты, нұрлы бейрәм Россия күні білен шын көңілден тәбірік етесім келе. Сізге исәлік, саулы, нықлы сәлеметлік, имин бәрекетлі тұрмышылар насып болсын. Бәйрәм құтлаулары, жыр биюлер, мастер-класслар, түрлі көргәзмәләр. Бұл күнні ғайлә паркында ұйыштырылған барлық шаралар да Россия күніне бағышлана. Біреулер спорт ярышларында қатынашса, екіншілер рәсім ясауда ұсталықтарын көрсете. Шулай кішкене Түбән Камалар көмәкләшіп Россия картасын бояйлар. Елебізді олар ашық, алсу түстер белән күзаллыйлар. Суғыш қайғыға мұнда орын жоқ. Полина, как ты себе представляешь Россию? Келген қонақларға есе бейрамның символы болған кішкене флагшықлар тораталар. Күн дауамында Түбән Камалар «Менім Россиям» концертына қарап хызурлан алдылар. Нефтехимиклар паркында да бұл күнні бейрам рухы хүкім сүрді. Олар иғтибарына біз бірге концерт программасы тәғдім етілді. Түбән Камаларын Россия күні білен құтлап, татар эстрадысы жыршысы Мүнир Рахмаев шығыш жасады. Түбә
Түбән Камалар Мүнир Рахмаевны жылы қабыл итті. Аның дәртлі жырлары бейлемге дәрмен үстеп тұрды. Шын көгіне қытлайым Түбән Камалар хәм бізді шынды күн білен, Ресей күні білен. Бәғеті болы, бірге ешейк, бірге, бірден бір ешейк, хәм мүнен шылай тұрып бірге ешіп, бір-бірізге ердем етіп ешейк, хәм енді Ресей алға. Бейрәмнең махсус кунагы Виктор Төркүме шәһәрдәшләр күңеленә аеруча хуш килде. Алар тамашачыга Виктор Цой җырларын бүләк иттеләр. Малина помада сапоги старшей сестры, мне легко с тобой, а ты гордишься мной. Ты любишь своих кукол и воздушные шары, но где есть ровно мама ждет тебя домой, теперь вы. Бейрем программасы түнгі үнға қадар дауам етті. Бұл күні шәріпізнің түрлі күңіл ашу орынларында 30 мінге яқын кіші қатынашты. Пусть процветает наш любимый Нижнекамск, наш Татарстан, наша Россия. Хыр ерта, бәхет, тонышлық хам именлік болсын. Бәйрәмлі сізді, хәрматлі Түбән Камалар. С праздника вас, дорогие друзья! Соңынан көк кезін бейрем салюты бізеді. Гүлия Нигматуллина, Алсу Арысланова, Регина Сулейманова, Максим Липин, НТР Ленинаклары. Түбән Камалылар Владимир Путин кул куйған дәулет бүләкләренә лайық болды. Тәбриклеу тантанасы Россия күне алдыннан Қазан Кремлендә үтте. Танека акционерлік жәмғияты генерал директоры Леонид Алёхин Россия Федерациясы президенті рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Тағын бір Түбән Камалы районның бірінші балалар яшүсмірлер спорт мәктәбі директоры Николай Моржин Россия Федерациясы отқазанған физик культуры қызметкәрі деген мақтаулы есімге лайып болды. Бұл жайда Түбән Камалылар яшіл фитнесқа шыға олашақ. Түләусіз тренировкалар 25 июннен башланды. Тәжірибәлі инструкторлар қол астында өтуші күнігілерді әр кім қатнаша алсын үшін 3 майданчық ішлейшек. Ғайлі, Құяшлы Олан, Атрекционнар паркі. Хәр якшәмбі күнні ертәңгі онда Түбән Камалыларыны мастер-класслар хәм спорт чаралары күтәшек. Ин актив қатнашушыларға сезон ақырында велосипедлар білен дә бүлекләйшеклер. Тулырақ мәғлүмәт білен, Яшіл фитнес проектының рәсми сайтынан тонышыра була. Мәғлүмәти партнер НТР Медиа Холдингі. Әхәзір Татарстанда хәмшит иллерді ғымыр үтіші милләттәшілер тұрмышындағы мұхим вақиғалар білен тонышыра вақыт жетті. Иқтибарығызға Татар Дүниясы рубриксін тәкдім етәбіз. Шоуда картинг бойынша КамАЗ мастер командасы кубогына бүтін Россия ярышлары ұзды. Узышларда Россия түбәкләрінен жиылған 79 картингші қатнашты. Командалар біріншілігінде Шоуының КамАЗ мастер джуниор тим командасы жеңу яулады. Мальта республикасында бірінші тапқыр Сабантуй ұздырыла. Бахар Исчак шахарында яшәушілеріні хам қунақларыны құтларға қазан артистлары да келген болан. Сабантуй Мальта томашашыларында зұр қызық сұны ұятты. Берде Сабантуйын ел сайын өткерлешек деген қарар қабыл етілі. Қазанда су үстінде кино проекті старталды. Экран Қабан көлінің ескі татар бестесі яғындағы яры бойында орнашқан. Экран көлге таба қоратып қойылған хәм фильмдарыны су үстінден қарау бик оңайлы. Фильмдарыны жай дауамында кешкі 9 сағаттан кешкі 10 сағатқа қадар көрсету планлаштырыла. Кино қорау үшін прокатқа катамаран яйса күйме алып тұрға керек болашақ. Кешке жидеде істе яңалықлар топшыруының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Рустам Асадуллин сізді білен келесі ұшырашулара қадар сауылашам. Исен, имен болығыз. Ундуртенші июнде Түбән Камада айызышан бұлтлы күн, ешінл яңғыр күтілі. Күндіз температуры 17, түнлі 15 градусқа қадар жылы болашақ. Жел күн якын батыштан секундына 5 метр тезікке қадар. Атнаның екінші артысына да жылы, шулай да яңғырлы күннер фаразлы синоптиклар. Thank you.